1966 жыл. Британияның отарында болған Барбадос аралы өз тәуелсіздігін алды. Орталық Африка республикасында да билік ауысты. Сол жылы Рим папасы 6-шы Павел Ватиканда алғаш рет КСРО өкілін сыртқы істер министрі Андрей Громыканы қабылдады. Ал кеңес үкіметінің Луна 9 деп аталатын ғаламшар аралық станциясы айға қонып, табиғи серігіміздің бетінен түсірілген алғашқы суреттерді жерге жіберді. 1960 жылдардың ортасы. Әлемде ғарыштық бәсеке басталды. Мына кадрда Францияның 20-шы ғасырдағы бас кейіпкері президент Шарль де Голь Қазақстанға Байқоңырға келіп, зымыранның ұшу сәтін бақылап тұр. Франция президентінің ұшағы Кеңес одағына 1966 жылдың маусым айында келіп қонды. Василий Малышевтың суреттерінде әйгілі генералдың өңір тұрғындарымен кездесу сәті түсірілген. Новосібірден кейінгі кезекте Звездоград қаласы тұрды. 1966 жылдың 25-ші маусымында аса құпия жағдайда бұрынғы Ленинск, қазіргі Байқоңыр қаласының аты бір күнге Звездоград деп өзгертілді. Міне Шарль де Голь келіп, Хрущев, Брежнев, Косыгин және Қазақстанның бірінші хатшысы Қонаевтармен бірге ғарыштық жер серігінің орбитаға аттануын бақылап тұр. Восток 2М зымыран тасығышы сәтті ұшырылды. Франция президенті қайран қалды. Оның тәнті болғаны сонша, дереу ғарыш кеңістігін зерттеу бойынша ұзақ мерзімді совет-француз келісіміне қол қоятын болып шешім қабылдады. Кеңес одағының зымырандық күш қуатын паш етуге арналған Пальма 1 операциясы сәтті аяқталды. Со жолы генерал де Гольге жер серіктерінің барлау мақсатында атқарған жұмыстарының схемасын көрсеткен дейді. Ол жерде Парижде қара креспен белгіленіп тұр екен. Сонда Брежнев әріптесіне түсіндіріпті: Парижде НАТО-ның штабы бар еді. Де Голь еліне қайтып барғаннан кейін НАТО әскерінің Франциядан шығарылуына қол жеткізді. Осы сапардың нәтижесінде бәсеңдету декларациясы деген атпен белгілі болған совет-француз келісіміне қол қойылды. Бұл құжатта екі жақты қарым-қатынастың қағидалары толық жазылды. Солардың екеуі кейінірек 1975 жылғы Хельсинки актісіне де кірді. Ол бір-бірінің ішкі істеріне араласпау және мемлекеттік егемендіктерін сыйлау еді. Бұл кадрлардан қазіргі Қазақстан мен Францияның арасындағы өзара қарым-қатынас тарихының басталу сәтін көруге болады.